Бұл сабақта сіздермен именно брокерді ашу, тіркелу және регистрацияға байланысты толығымен инструкция беретін боламыз. Сіз осы сабақты өзіңіздің ноутбугыңызға қосып қойыңыз және де қолыңыздағы телефонды алып, дәл қазір мен не жасам, не басам, тура соны басып отырыңыз, жарай ма? Яғни сабақты қосып қойып, толығымен көріп шығып, потом өзіңіз жасаудың қажеті жоқ. Видеоны қосасыз, одан кейін мен бас дегенде басасыз да, керек кезде өшіріп, керек кезде қосып отырып, солай бірге бір жасасаңыз, сізге тез жасалынады и оңай болады. Бізде ең бірінші предложение бұл Capital.com. Capital.com бұл для новичков деп айтамын. Өзім көп жағдайда именно новичок адамдарға көп пайдасын тигізетін, жеңіл қолданылатын жаңағындай брокер болып табылады. Бұл брокермен сіз ақшаны осының өзіне саласыз, осының өзінен шығарасыз. Ал Exness пен метада көп жағдайда ақшаны Exnessқа бөлек салып, метамен бөлек торговать ететіндіктен біз алдымен сіздерге Capital.com-ды көрсетеміз. Тез үйренуге болады, түсінікті, жеңіл және де барлығы орыс тілінде жазылып тұрады. Сондықтан да біз алдымен Capital.com-ды көрсетейін. Capital.com-ды сіз скачать етесіз, немесе Play Market-тен, немесе App Store-дан скачать етіп алғаннан кейін приложениені ашқан кезде тура осылай шығып тұрады, яғни разрешить деп тұрады. Егер де сіз бұл жерде разрешить деп баса саласыз, разрешить деп басқаннан кейін, бұрын егер де счет ашқан болсаңыз, онда сол счетыңызбен, онда войти деп басып логин парольмен кіресіз. Ал егер де бұрын счет ашпаған болсаңыз, онда открыть аккаунт деп басасыз. Открыть аккаунт деген кезде сізде бірнеше нұсқа береді. Бұлардың ішінде қайсысы керектігі, мысалға, егер де сіз Google аккаунтпен тіркелгіңіз келсе, онда Google-ды таңдайсыз. Егер де email-мен тіркелгіңіз келсе, онда email-ды таңдап аласыз. Қай аккаунт бар, соған байланысты. Барлық адамда либо email почта болады, немесе Gmail, яғни Google почтасы болады. Мен қазір өзіме ыңғайлы Google деп таңдаймын. Одан кейін продолжить деп басамын. Продолжить деп басқан кезде менде бірнеше аккаунттар шығарып тұр. Сізде біреу ғана шығып тұруы мүмкін, ол нормально. Менде өзімде екеу шығып тұр, өйткені менде екі Gmail аккаунт бар. Осылардың ішінен мен қазір біреуін таңдадым. Одан кейін осылай вход сервис Capital.com деп шығады. Продолжить деп басамыз. Продолжить деп басқан кезде сізге Capital.com осылай запрашивает разрешение деп шығады. Осы разрешениені разрешить деп басасыз. Одан кейін Қазақстан страна, бұл Қазақстан, гражданство Қазақстан, место Қазақстан деп тұрады. Және де я не являюсь гражданином США деп таңдайсыз. Одан кейін продолжить деп басасыз. Одан кейін продолжить деген кезде добро пожаловать деп өзі сізге бірден айтып тұрады. Чтобы мы могли быстро настроить и верифицировать ваш аккаунт, пожалуйста, предоставьте личные данные деп тұрады. Және де сіз осы кезде бірден приступить деп бассаңыз болады, немесе мына жоғарыда тұрған X-ті басып, кейінірек толтырсаңыз да болады. Біз қазір сізбен осы жерден бірден X-ті басамыз. Нет проблем, өзі айтып тұрады, көрдіңіз бе? X-ті басқан кезде нужен перерыв, яғни сіз оны кейінірек жасасаңыз да болады деп айтады. Осы кезде сіз жай ғана сохранить и открыть демо счет деп басыңыз. Автоматты түрде сізге демо счет ашып береді. Демо счет екен қайдан білесіз? Мына Capital.com деген жанында мына демо деп жазылып тұрады. Көріп тұрсыз ғой, яғни егер де мына жерде сізде демо деп тұрса, бұл демо счет екені көрінеді. Ал егер де сіз тура осы кнопканың демоның үстінен бассаңыз, онда сізге перейти на live аккаунт деп тұрады. Перейти на live аккаунт деген кезде бұл сіздің уже реал счетыңыз болды. Сіз осы реал счетқа ақша сала аласыз, ақша шығара аласыз. Яғни сіздің данный момент қандай счетпен торговля жасап жатқандығыңызды именно осы жердегі мына астындағы демо немесе реал деген сөзден көре аласыз. Ең алдымен сіздер бірінші мына Capital.com-ның өзімен танысып алайық. Қалай сделка ашамыз, қалай сделканы жабамыз, қалай біз оны былайша айтқан кезде торговля жасаймыз деген затты. Сол үшін біз алдымен қайтадан демо счетқа кіреміз. Қайтадан тура жаңағы мына домалақтың үстінен бассаңыздар, онда сіздерде мына жерде міне перейти на демо аккаунт деп тұрады. Осы демо аккаунтты басасыздар. Демо аккаунтты басқан кезде байқап тұрсаңыздар, үстінде міне демо деп жазылып тұрады автоматты түрде. Енді қараңыз, бұл жерде сізде автоматты түрде $1000 береді. Бірақ сіз демо аккаунтпен практика жасаған кезде $1000 жасамаңыз. Сіз өзіңіз қандай сумма салып торговля жасай аласыз, яғни $100 болса, онда сіз демо счетқа $100 қалдырып қоюыңыз қажет. Яғни демо счетпен сіз $1000 торговля жасап, практика жасап, $1000 үйреніп алған адам, ол $100 реал счетпен кірген кезде басқа ощущение болады. Яғни басқаша ол адам былайша айтқан кезде трейдингті сезінеді. Сол себепті сіз изначально қандай суммамен бастай аласыз, дәл сол сумманы ғана қоясыз. Егер де $200 болса, онда $200, егер де $500 болса, онда $500. Бірақ ескертіп айта кетейін, бастапқы, егер де сіз новичок, енді бастап жатқан трейдер болсаңыз,
онда бірінші ретке тек $100 жеткілікті, реал счетқа салуға тек $100 жеткілікті. Соответственно, біз демо счетқа да $100 қалдырып қоямыз. Оны қазір алдағы уақытта қалай екенін көрсетемін. Яғни мына $1000 жасай бермеңіздер деп сізге түсіндіріп отырмын, жарай ма? Енді келесі завершите регистрацию деп тұрады, оны қазір біраздан көрсетемін қалай істеу керектігін. Мына жақта қараңыздар, міне бізде астында мына бөлімде домой, watchlist, портфель, поиск и новости деген бөлімдер бар. Яғни сіз осы Capital.com арқылы криптомен де, алтынмен де, акциямен де барлығымен жұмыс жасай аласыз. Олардың барлығын қалай көруге болады? Мына жерде міне watchlist деген кнопка бар. Осы watchlist дегеннің үстіне басасыз. Осы кезге басқан кезде сіз ең алдымен, чтобы өзіңізге ыңғайлы болу үшін, мына плюс деген батырманы басыңыз. Яғни біз қазірмен мына Capital.com-да настройкасын жасап жатырмыз. Мына плюсті басасыз. Создать watchlist деп тұрады. Осы жерге алтын деп жазсаңыз болады, немесе өзіңізге ыңғайлы болу үшін how USD деп жазсаңыз да болады, маңызды емес. Яғни өзіңізге түсінікті бір сөзді жазып қоясыз да, одан кейін открыть деп басасыз. Міне байқасаңыз, мына жерде өзі автоматты түрде алтын деген шығып тұр. Осы алтынның үстіне добавить рынке деп басамыз, және де осы жерге поиск по всем деген жерге үстінен басамыз да, және де осы жерге how USD деп жазамыз. Міне осы кезде сізде мына бірінші gold деп тұр. Осы gold дегеннің үстінен басасыздар, яғни мына жердегі плюсті басасыздар. Болды, енді сіздерде мына алтын деген жерде тек қана алтын ғана шығып тұрады. Артқа деп екі рет басамыз. Артқа басқан кезде міне көріп тұрсыздар, алтын жеке өзі ғана. Неге бұлай жасаған дұрыс? Себебі мына домойдан кейін сіз бірінші рынокқа кіретін кезде watchlist деп таңдаған кезде именно өзіңізге қажетті біреуін ғана таңдап қойсаңыз жеңіл болады. Ал мына избранный, популярный деген бұлардың барлығын сіз егерде кіретін болсаңыз шатасасыз кішкене. Сол себепті алтын деп жеке қоямыз да, және де осы жерде gold деп таңдаймыз. Яғни goldты қалай таңдаймыз? Мына gold дегеннің үстінен басамыз, бұлай кнопканы үстінен басасыз. Осының үстінен басқан кезде сіздерде осылай график шығады міне. Яғни Capital.com бұл брокер, мен сіздерге айтқан болатынмын. Бұл брокер сіздерге ақша табуға көмектесетін брокер. Сол себепті сіздер бұл жақта сделканы аша аласыз, және де сделканы жаба аласыз. Оны қалай жасаймыз? Ең алдымен мына жерде біз анализдің барлығын TradingView-да ноутбук арқылы жасап аламыз. Трейдинг арқылы жасап алғаннан кейін сделканың барлығын осы брокермен ашамыз. Оны қалай жасаймыз? Біріншісі мына жерде міне продать деп тұр. Яғни бұл біздегі sell деген мағына. Бізде естеріңізде болса short, продать, sell барлығы бір мағына беретін сөздер еді. Ал бізде мына жерде купить деген бұл buy, long, купить, ол үшеуі де бір мағына беретін сөздер. Енді мысалға біз мына жерден купить деп бассақ, онда бізде автоматты түрде сделка ашылады. Бірақ купитті баспастан бұрын алдымен мына жердегі троинские унции дегенді азайтуларыңыз қажет. Ол әркімде әртүрлі болып шығып тұруы мүмкін. Менде қазір 11.83 деп тұр. Осыны басамыз да, осы жерде біз троинский унцияны 1 деп ауыстырамыз. Және де готовы деп басасыздар. Көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде троинский унцияны 1 деп таңдаған кезде сіздерге тек бір ғана екі сделка ашуға болады $100-мен. Өйткені $40 екі сделкадан артық аша алмайсыздар. Ал тура соны кішкене былай қарай азайтуға да болады. Яғни 0.5 деп азайтуға да болады. 0.5 міне. Немесе 0.3 деп өздеріңізге қажетті сумаға азайтсаңыздар болады. Ол қанша кететінін мына жерде көрсетіп тұрады. Троинский унцияны қойып алғаннан кейін біз мысалға купить деп басамыз. Купить деп басқан кезде астында подтвердить деп тұрады. Осы подтвердить дегенді басамыз. Одан кейін окей. Яғни сіз мына жерден міне бір сделка аштыңыз деген сөз. Жаныңызда көріп тұрсаңыз, міне 0.30 деп тұр, яғни бұл 0.3 унция дегенді білдіреді. Және де оның жанында сіз дәл қазір қанша теңге, қанша сума минуста тұрғаныңызды көрсетіп тұрады өзі автоматты түрде. Одан кейін, егер де бізде естеріңізде болса 0.5 сомна бар, вынужденный бар, 0.2 деген бар. Соответственно, сіз екінші, үшінші сделкаларды дәл осы жерден аша аласыз. Мысалға, тағы да бір рет купить деп басамыз, тағы да подтвердить дейміз. Яғни екі сделкаңыз уже ашылды. Енді қараңыз, сіз бағаның келетін зонасына лимитный ордер қоя аласыз. Яғни лимит деп айтады, оны лимитка деп айтамыз. Лимитті қалай қоюға болады? Ол үшін сіздер мына жердегі мына настройканың үстінен басасыздар. Осыны басқан кезде сіздерде купить, когда цена составить өз автоматты түрде тұрады. Осының үстінен бассаңыздар,
Яғни егер де алтынның бағасы 4222-де болып тұр, ал сіз оны алып мысалға 4221-ге қойсаңыз, онда автоматты түрде сол жерге сізде лимитный ордер қойылады деген сөз. Яғни разместить лимитный ордер. Міне көріп тұрсыздар ма, мына жерде лимит деп өзі көрсетіп тұр. Алтынның бағасы осы зонаға келген кезде сіздің лимитіңізді өзі алады. Яғни мынаға зонаға тиген кезде бұл өзі лимит автомат түрде ашылады, сделка ашылады. Лимит деген сол, яғни қолыңызбен купить деп баспай, жай ғана зоналарға лимитті қойып қойсаңыз болады. Оны осы настройка сияқты кнопкамен бірге басып жасайсыздар. Енді қараңыз, бізде каждый сделкада стоп және де take profit деген заттар бар. Stop loss, take profit бұл әрбір сделкада қойылу керек, және де ол әрбір сделкада сіздердің ақшаларыңызды көп жоғалтпауға және де тапқан ақшаңызды вовремя, былайша айтқан кезде алуға көмектесетін екі функция. Бұл екеуі міндетті түрде қойылуы қажет. Оларды біз қалай қоямыз? Лимитный ордер кезінде тура мына настройканы басқан кезде автоматты түрде осы жерге бірден қоюға болады. Міне стоп және де take деп жанына бірден стоп пен take қойып тастауға болады. Ол қалай? Например, мысалға 4221-ге келген кезде сделка ашылсын, take сумма емес, біз ценовой уровень дегенді таңдаймыз. Ценовой уровень, мысалға бізде стоп-лосс анализ бойынша, мысалға біз айттық қой Fibonacci'дан фитильден $1 төмен. Фитильді қарайсыздар, фитильден $1 төмен. Ол мысалға бізде 15-те 6 болып тұрсын. 15-те 6. 15-те 6 деп таңдадым. Міне мына жерде убытық көрсетіп тұр, қанша доллар минусқа кететініңізді. Одан кейін келесі take profit'тің жанынан басқан кезде, мына сумма дегеннің үстінен жанынан басқан кезде сізде тағы да ценовой уровень деген шығады. Осы ценовой уровеньді басамыз. Одан кейін мысалға сіздің тейкіңіз 29-да тұрса, немесе 30-да тұр делік. Онда 30-ға деп қоямыз. 30-да мысалға 5. Одан кейін готово. Міне автоматты түрде сіздің сделкаңыз қай жерден ашылатындығы, қай жерден жабылатындығы, егер де минус кетсе, және де тейк қай жерде тұрғандығы көрсетіліп тұр. Бұл именно лимитный ордер кезінде. Егер де сіз лимитный ордер қоятын болсаңыз, онда автоматты түрде бірден стоп лоссты және де take profit'ті жанына қойып қойғаныңыз дұрыс. Оны бөлек-бөлек қоюдың қажеті жоқ. Мысалға, міне осы күйінде разместить ордер деп басамыз. Сіздерде тура осы жерде бізде қазір екі ордер тұр, міне. Көріп тұрғандарыңызда екі ордер тұр мына жерде. Енді қараңыз, ал енді мына қолмен ашқан сделкалардың take стоптарын қалай қоюға болады? Бұл қолмен ашылған сделкалардың take стоптарын қою үшін біз мына жердегі портфель дегенге басамыз. Портфельді басқан кезде мына жерде сізде общий қанша унциямен сделкаға кіргеніңіз көрсетіліп тұр. Яғни сізде қазір 2 сделка 0.03-тен 2 сделка, бұл сізде общий 0.6 унция. Яғни тура осының үстінен бассаңыз, онда міне 2 сделка екен көрсетіліп тұрады. Егер де сіз 300 сделка, 400 сделка ашсаңыз, онда осының барлығы жиналып мына жерде жазылып тұрады, қанша сделка ашқаныңыз. Ал бағанаға біздің ашқан ордерлеріміз, ол мына жерде ордер, яғни лимитный ордер деген бөлімде тұрады. Оның біреуінде міне бағана біз бірден қойып қойған стоп loss take profit'іміз бар. Ал екінші біз бағана автоматты стопты қоймай, take profit'ті қоймай ашқан сделканы осы жерге үстінен басып, осы жақтан қойсаңыз да болады. Осы жақтан қойып, обновить десеңіз, міне стоп loss take profit деп жанда шығып тұрады. Стоп loss take profit'ті міндетті түрде қоясыздар. Стопты қоймаймын, стопты жылжытамын деген заттар болмайды. Всегда стоп қоясыз, всегда take қоясыз, және де сол арқылы өзіңіздің торговляңызды жасайсыз. Мынау міне бізде қазір лимитный ордерлер, ал мынау біздің қолымызбен ашқан сделкаларымыз. Яғни қолмен ашу деген ол қалай қайталап көрсетем. Қолмен ашу деген ол мысалға осы жерден купить деп бастық, және де подтвердить деп ашқанымыз, бұл бізде қолмен ашты, яғни ручной ашылған сделкалар. Ал мына настройканы басып, жаңа мен көрсеткендей ценаны басып, стопты және де тейкті қойсаңыз, бұл сізде уже лимитный ордер. Мәне мысалға 4221 емес, 20-ға қойдық. Мәне бұл уже лимитный ордер, көріп тұрсыз ғой. Лимит, мына жерде тағы да бір лимит бар. Бізде сонда 300 сделка ручной аштық, 300 сделканы лимиткамен аштық. Түсінікті деп ойлаймын, Енді келесі қараңыз. Міне жаңа айтқанымдай, мына үшеуі бірге жиналып тұрады. Ол үшеуін ашу үшін сіз мына тұрған стрелканың үстімен басасыз.
осыны басқан кезде мына 3 сделка одновременно жеке-жеке ашылып көрсетіледі де, және де әр қайсы сделканың қанша теңге, точнее қанша доллар плюста, қанша доллар минуста тұрғаны көрсетіледі. Түсінікті ғой, яғни 009 деген бұл общий 3 сделканың унция, ал жеке-жеке ашып көргіңіз келсе, мынаны кнопканы бассаңыз жеке-жеке ашылады. Енді байқап тұрғандарыңыздай, бұлардың ешқайсында стоп және тейк жоқ. Бұларға стоп тейкті қалай қоямыз? Барлығына ортақ қоюға болады. Ол үшін міне осы группаның үстінен басасыз. Сол кезде барлығына ортақ тейк және стоп қоюға болады. Міне барлығының стопы 4214, барлығының тейкі 4230. Бұл 4230, 4214 деген значенияларды, яғни бұл көрсеткіштерді сіз Fibonacci тартқан кезде нақты цифрларға қарап солармен қоясыз. Бұл жай ғана кез келген жерде қоя салатын цифрлар емес. Жарай ма? Енді кеттік, обновить позицию дейміз. Міне байқасаңыз take profit stop loss деген көрініп тұр. Енді қайтадан мына үшеуін бассақ, каждайында take stop бар екені көрініп тұр. Яғни әр қайсында уже сізде әрбір сделкаңызда take бар, әрбір сделкаңызда стоп бар. Болды. Осы сделканы ашу, жабу дегеніміз осы ғана. Яғни бізде мынау Capital.comға кірген кезде демо счет деп тұру керек. Сіздерде демо счет, реал счет қалушыңыз келсе, онда бағана айтқандай live деп басып алсасыздар. Келесі watchlist деген жерге өзіңізге удобный таңдап қоясыз. Именно міне алтын. Одан кейін осының үстінен бассаңыз, именно алтынның бағасының қалай өзгеріп жатқандығын көрсетеді. Міне алтынның мынау сіздерге графиктері. Алтынның графигі. Енді бұл алтынның графигін мына екі саусақпен бұлай қыссаңыз бұл кішірейеді, бұлай үлкейтсеңіз бұл үлкейеді. Бірақ қараңыздар, сіздер анализді именно трейдинг вьюмен жасайсыздар. Capital.com бұл тек қана рынокқа кіруге және де рыноктан шығуға көмектесетін брокер. Сіздер анализді именно алтынның анализін, тіпті крипто болсын, акция болсын, барлығын именно ноутбукпен көріп, үлкен жаңағында графикте барлығын көріп алуларыңыз қажет. Жарай ма? Мына брокермен анализ жасауға болмайды. Например, бүйтіп қарап, так, мына жерде былай болып тұр екен деп, брокермен анализ жасаудың қажеті жоқ. Ондай кезде сіздер көп шатасуларыңыз мүмкін. Енді қараңыздар, тейк пен стопты қойдыңыздар, бірақ бұл тейк пен стопты ручнойда жабуға болады. Ручной қалай жабамыз? Ол үшін мына біздің ашық тұрған сделкаларымыздың келеміз, яғни портфель деп келеміз, және де мына жанда тұрған X дегенді бассаңыз, бұл именно ручной өзі жауып береді. Міне мынау жаңағы біздің лимитный ордерлеріміз алынып жатыр деген сөз. Вы купили. Міне көрдіңіз бе, автомат түрде көбейіп кетті. Жаңағы сіздің лимитный ордерлеріңіз алынды, және де әрқайсының автомат түрде стоптары және тейктары тұр. Бағана біз естеріңізде болса, мына жерге екі лимит қалдырып кеткенбіз. Баға өзі келсе, осы жерден бағаны алсын деп. Баға тура осы жерге тиді. Міне біріншісінде байқап тұрсаңыз, мына жерде лимит орындалған жоқ. Неге? Өйткені ол бағаға сәл жетпей қалды. Ал екіншісінде баға тесіп өтті. Тесіп өткен кезде бірден біздің лимитімізді алды. Яғни лимит алды, лимит қою дегеніміз осы. Бағаның заранее келетін зонасын заранее біліп, сол жерге өзіңіздің сделкаларыңызды ашып қоясыз. Барлығы осы жерде көрсетіп тұрады. Енді қараңыз. Жаңа айтқанымдай сделкаларды ручной жабуға болады. Ол қалай? Мысалға, міне мына сделканы ручной жапқым келіп тұр, немесе мына сделканы ручной жауып салғым келіп тұр. Мен мына сделканы жеке өзін ғана жабу үшін осының жанындағы X-ті басамын, және де закрыть сделку в убыток деп тұрады. Яғни мен ручной жауып тастаймын. Міне жабылды. Ал егер де барлығын бірге жапқыңыз келсе, ол кезде міне мына жердегі общий барлығын бірге бассаңыз, онда барлығы сделкаңыз бірге жабылып қалады. Бұл жақта жаңағыдай плюс сделкаларыңыз бар, минус сделкаларыңыз бар, барлығы бірге жабылып қалады. Егер де сіз мына X деген батырманы, ортақ тұрған батырманы бассаңыз. Байқап тұрсаңыз, біз бағана 3 сделканы ручной аштық, және де 3 сделка ордер қалдырдық, лимитный ордер. Оны ордер десеңіз де, лимитка десеңіз де мағынасы бір сөздер. Ол жақта үлкен разница жоқ. Ал енді именно бағанағы ордерлерде бізде 300 ордер тұрған, соның екеуі алынды. Как только екеуі активация болған кезде, олар бізде сделкаға ауысады да мына бөлімге. Ордерде сол соңғы ордеріміз қалып тұра береді. Егер де ордерді алып тастағыларыңыз келсе, онда осы ордер портфель бөліміне келесіздер, ордердің үстінен басасыздар, және де X деп басып, удалить ордер деп алып тастаңыздар болады. Яғни бағанаға біздің мына жерде тұрған ордеріміз автомат түрде лимит деген сөзімен бірге өшіп қалды. Көріп тұрғандарыңызда,
бұл именно сіздердің капиталкомен қалай жұмыс жасаймын деген заттың барлығы осы жерде көрсетіледі. Ал енді тапқан табыстарыңыздың немесе кеткен минустарыңыздың барлығын именно мына портфель дегенге алып келіп басасыз. Және де мына оң жақ жоғары жағында бізде сообщенияның суреті тұрады. Осыны бассаңыздар, сіздердің барлық тапқан суммаларыңыздың барлығы көрсетіліп тұрады. Яғни міне сіздердің мына отложенный ордерлеріңіз орындалды, немесе жабылды, ашылды деп көрсетіп тұрады барлығы осы жерде. Және де соның жанында екіншісі, мына жерде сізде график бар. Графикта қанша сделка жасадыңыз, қанша убыток бар, қанша прибыль бар, барлығы осы жерде көрсетіліп тұрады. Соңғы 24 сағат таңдасаңыз болады, соңғы 1 апта, соңғы 30 күн деп барлығын таңдап алсаңыз болады. Бұл өзіңізге қалай удобно, тура солай жасап анализ жасай аласыз өзіңіздің тапқан табыстарыңызға. Яғни бұл менің тапқан суммамды қай жерден көремін деген сұрақтың жауабы осы. Мен бұрынғы сделкаларымды қайдан көрсем болады, осы капиталкомда қалай мен өзімнің сделкаларымды анализ жасауыма болады десеңіз, именно осы батырма арқылы көріп таба аласыз. Енді дәл осылай сіз үйде өзіңіз отырасыз да, демо счетты ашасыз. Демо счет ашқаннан кейін watch lisты дегенге кіріп, сделканы өзіңіз продать, купить деп ашып көріңіз. Енді осы жерде капиталкоммен осылай өзіңіз ашып, ішін бәрін басып, нашта не бар екендігін барлығын көре беріңіздер. Демо счетта сіздерге ештеңе жасалмайды. Енді мен қазір келесі сабақта қалай верификация істеу керектігін көрсететін боламын.